Әкешім пана болған биік. Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Біз сіздерді асқар таудай әкеміз Талғаттың 63 жас және аяулы анамыз Райханмен отау құрғанына 40 жыл толуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2024 жылы 24 тамыз күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз: Ұзынағаш ауылы, Ұзынағаш мейрамханасы. Той иелері: балалары, немерелері. Сіздерді асыға күтеміз.